Шығыс Қазақстанды үскірік аяз қыспақ қалды. Бүгін сынаппағанасы 33 кежелерде 37-38 градусқа дейін төмендет. Осыған орай, өңірдегі мектептерде сабақтар тоқтатылды. Мәселен, Өскемен мен Семей қаласында ауа температурасы минус 30 градусты көрсетіп, таңғы ауысымдағы балалар мектепке бармады. Ал Брадулиха, Шыманайха, Бесқарағай аудандарында сабақ толық болмайды. Айта кету керек, желтоқсанның 21-22-сіне қараған түні қатты аяз болатыны жайлы облыстық төтенше жағдайлар департаменті алдын ала ақпарат таратып, тұрғындарға ескерткен болатын. Аязға байланысты Астана қаласымен бірқатар облыста да мектеп оқушылары сабақтан ішінара босатылды.